Хера бірінші нөмірде. Бұл оқиға дүйсенбі күні болған. Күн салқын және ауа райына байланысты мен үйде отырдым. Бірақ үйде ішім пысады ғой деп әдеттегідей Майнкрафт ойнай тұрайын деп едім. Және менің ойыма, а давай мен Майнкрафтта Хера бірінді іздейінші деп жаңадан әлем ашайын деп жатырдым. Бірақ маған біреу қоңырау шалып жатырды. Көтерсем ол маған... Так, кімсің? Алло? Хера бренді Майнкрафтта іздеме, ата ол сені өзімен бірге Майнкрафтқа тартып алады, байқа! Есен қуасың ба? Қайда Хера бренді? Қуға деген болды ма? Қой қумасыншы деп мен жаңадан әлем аштым. Фух, әйтер бітірдік қой, ема, чө? Мәй қасқа деп мен қайда атып шықтым деген ой келді. Вроде үйде отырған адам едім ғой деп мәй қасқа анау кісі шындап та айтқан екен. Мен Майнкрафтқа түсіп кеттім. Енді не істеймін? Ема, но қарма не? Но мен аяқ кейін, прикин, достар. Қайда қатып шықтым мен өзі? Жақсы жүрейік ақ. Мүмкін мен мына жақта Хера бренді тауы мүмкін. Өткен мен мына әлемді Хера бренді атап қойдым. Ай, бай, не болып кетті өзі? Так, ең алдымен мен ағашты ойлап кету керек, өткен мен ойлап кетіп отырмын ғой. Ай, ема. Жақсы, мүмкін мынаның бәрі уақытша олар деп, мен ана жаққа қарап қалсам, Хера бренге ұқсайтын біреу тұрды. Ема. Аяқта біреу тұрды. Қой қаштық аяқта. Шошып кеткесін тығылып, судан кейін тығылып болғасын, әлде қайда жүгіріп қашан деп жаттым. Қой олай болмайды деп, ақыры ағашты бау тетен деп шештім. Өткені мен өмір сүрім керек қой. Мәс саған деп ана жақта Хера бренді көремін. Судан кейін бір мезетте менің досымда мұна әлеге кіріп кеткен. Қалай болған мұна өзі? Ол менің қуып өзімен өзім қашып жатқанымды көріп бір түрлі болды. Несіп тұрсың сен мана жерде? Мен мынанда ойтып жатырмын. Сен түп ойсың ба? Сен шын өмірдесің ба? Қойшы, мен сен да ойтып қойшы онда. Тупой. Я, біз Хера бренінен қаштық. Менің досым мені лақтырып кетіп, бірінші ғашық кетті. Ал мен болсам құлап сүрініп, ағашқа тіреліп қалдым. Тастышы мой новый да. Хера бірінші нөмірде. Егер сіздер біздің қайда мына әлемге кіргенімізді қаласаңыздар, онда лүпілі басы барынамызға тіркеліп кетіңіздер. Көп-көп рахмет, ал сіздермен болғанмен Эндерсон, сау болыңыздар.